Ұлты құрамы Бейжіңде қысқа олимпиададан да құр келуі мүмкін. Министерлік бір медаль алсақты біз үшін үлкен жетістік деп қанаға тұтып отыр. Жауаптылар жазғы ойындардан кейін семіз сөйлеуге қорқатын секілді. Өткен қатысатын 34 спортшының 19-ы олимпиадаға бірінші рет бара жатыр. Олар шаңғы тау шаңғысы, фристайл конькимен жүгіру, шорт-трек, биатлон, шаңғы мен трамплиннен секіру сияқты спорт түрлерінен өнер көрсетеді. Ал қазақстандықтар ерекше жақсы көретін мәнерлеп сырған аудан биыл бірде бір жолдама жоқ. Өкінішке қарай марқұм Денис Тен, Элизабет Тұрсынбаевалардың ізбасарлары әлем спортшыларымен иық тіресуге шамасы жетпей тұр. Қытайдағы қысқы ойынға мемлекет 628 миллион теңге ақша бөлген. Оның 400 миллионы 4 жыл бойы спортшыларды баптауға жұмсалдыпты. Медаль алған жағдайда спортшылар ережеге сәйкес қазынадан бөлінетін арнайы сыйақыларға ие болады. Жалпы 1994 жылдан бері Қазақстан қысқы олимпиада ойындарынан бар жоғы 8 медаль алған. Медаль бола ма, болмай ма, жоспар қандай деп айтуға өте қиын. Соңғы екі олимпиадаға дайындалған спортшыларымызды бұрынғы олимпиадаға салыстырғанда басқаша бір жағдайда, басқаша да мүмкіндіктері болып жатыр, өзіңізге белгілі. Соңғы екі жарым жыл бойы бүкіл әлемде пандемия болып жатыр. Бірақ біздің спортшыларымыз бүкіл күшін салып, өз жоғары, өз алдында қойып атқан нәтижелеріне жетеді деп сенімдеміз.